Ассаламу алейкум ардақтағы айындар, эфирде Алтын Бесік хабары. Бағдарламамыздың бүгінгі шығарылымында Қордай ауданындағы, Қордай Алматы тас жолының бойындағы таулы аймақта орналасқан шағын ғана Алға ауылының тыныс тіршілігімен таныстыратын боламыз. Ендеше біздің арнамен бірге болыңыздар. Алматы және Бішкек қалаларын ел ішінде Қордай ауылы мен Алматы қалаларын байланыстыратын тас жолдың бойында орналасқан Алға ауылдық округі шағын ғана үш елді мекеннен тұрады. Ауыл жол бойында орналасқандықтан шағын және орта бизнес мықты дамыған. Мұнда күре жолдың бойынан көлік жөндеу орталықтарын, асханалар мен мейрамханаларды жиі көруге болады. Және ауыл тұрғындарының басым көпшілігі сонда жұмыс істейді. Бізде Алға ауылдық округінде қазіргі таңда 1132 халқы бар. Жалпы шаруашылықпен айналысады ауыл адамдары. Бағана өзіміз кіріп өткендей айдана секілді шаруа қожалықтарының 27-сі тіркелген ауылда. 20-ға жуық кәсіпкер жұмыс істейді. Елбасымыздың тапсырмасымен өңірлерді дамыту және жұмыспен қамту 2020 бағдарламасымен аудан басшылығы, облыс басшылығы барлығының көңілдері ауылға бөлініп жатқаннан кейін бүкіл азаматтардың ауылдың қазіргі жағдайы әл-ауқаты өте жақсы деуге болады. Алға ауылының табиғи жағдайы өте ерекше. Елді мекен Қордай асуына кіреберістегі шатқалда орналасқан. Ауыл ішінен үлкен Қалғұтты өзені сарқырап ағып жатыр. Бұның өзі тұрғындар үшін өте қолайлы. Ауа райының ыңғайлы болғандығына мұнда шаруашылықтардың көбісі малмен айналысады. Өйткені таулы аймақта жайылымды жер жеткілікті. Қазір шағын ғана алғаның өзінде 27 шаруа қожалық тіркелген. Мынау үш өзенің Қалғұты деген өзен, содан кейін мынау Ақшешек өзені, содан кейін Қосқайнар өзені, үш өзеннің қосылған жері. Осы жерге ауыл орналасқан. Ілгеріде осы ауылда Қартаңбай деген кісі жаңағы бірінші елді құдық қазып осы елді орналастырып, мына неден кейінгі соғыстан бұрын халықты тарайдап тарыменен қамтамасыз еткен, халықтың асыраған екен, еңбегі бар екен облысының. Ал соның кейін мына мектепті Баттал деген кісі салыпты, Әлімқұлов Баттал деген мына мектебімізді. Мынау әлгі көшені жарықтандырды. Соның кейін мына жолды асфальттады. Соның кейін мына медпункт салынды. Міне алғаны келешегі деген өте жақсы келешек. Енді Алла бұйырса осы халық саны көбейсе осы кәдімгідей үлкен ауыл болайын деп тұр. Халқымыз малмен айналысады көпшілігі. Содан кейін ана қожалықтар егін айдайды, егінмен де айналысады. Негізі мал ғой біздің шаруашылығымыз. Шағын ғана Алға ауылының құрылған кезінен бастап осында тұратын Сәбет Әбішев ақсақалда елді мекеннің бүгінгі дамуына көңілі қуанатындығын айтады. Өзі де ауыл үшін жиярылап жастармен жүздеседі. Оларға өз батасын беріп, туған жерлерін құрметтеуге, ауылды дамыту үшін ерінбей еңбек етуге шақырады. Ол қазір солай десек те болады. Ауылда өткен жылы өңірлерді дамыту бағдарламасы бойынша бірқатар тірліктер атқарылған. Бұл үлкен Жібек жолының бойында орналасқаннан кейін ауылға тигізер пайдасы көп, ауыл азаматтары қай жаққа барам десе де ешқандай қиындықсыз жетеді. Ауданынан өте шалғай жерде орналаспаған. Жол бойында кәсіпкерліктер дамып жатыр. Біздің өзіміздің жол бойында бағана кіріп өткен дүкеніміз бар, ауылға қарайтын, және де Ақбұлақ кафесі бар. Халыққа қызмет етіп отыр, халықты жұмыспен қамтып отыр. Алға ауылында өткен жылы сыбаға бағдарламасы арқылы несие алып, бүгінде ет бағытындағы мал шаруашылығын дамытып отырған бес ірі шаруашылық бар. Соның бірі Айдана шаруа қожалығы. Олар қазір ауыл шетінен үлкен мал бордақылау кешенін салып, онда 450-ден астам сиыр малын бордақылап байлайды. Осында тұрақты түрде 6 жаңа жұмыс орындары ашылған. Ауыл жастары трактор жүргізушісі, мал қараушы және мал дәрігер болып еңбек етеді. Шаруа қожалығы Айдана ісінде біз бордақылар 500 бастай ұстаймыз. Оны күнделікті жемін шөбін беріп баптап отырық. Қазіргі баста бізде байлауда 450 бас бар. Айдана шаруа қожалығының негізгі мақсаты ет экспортын арттыру. Қазір малды бұрынғыдай жайылымға айдап жібермейміз. Ауылымызда бәрі 200-500 бастық мал бордақылау кешендерін салып, осылай семіртіп сатады, дейді әкімдік өкілдері. Себебі Алға ауылына Алматы қаласы өте жақын. Ал Алматы үлкен мегаполис болғандықтан онда етке деген сұраныс қашанда жоғары. Біздің ауылдық округтегі ең ірі шаруа қожалықтардың бірі ауыл жастарын жұмыспен қамтып отыр. Бұл кісілер 6 айлық жаңағы
сиыр малын сатып алып, өздері осында бордақылап, 6 айдан жоғары. Содан мына Алматы қаласына жақын үлкен шаһардың бірі соған апарып ет өткізеді. Ауылды біріншіден жұмыспен қамтып отыр. Екіншіден жаңа бізде кейде техникалар мен ауылдың азаматтарына көмектесіп тұрады. Көп-көп пайдасы бар бізге ауылға. Алға ауылында осыдан 3 жыл бұрын су жаңа орта мектеп пайдалануға берілді. Ол қазірде жол бойында бірден көзге түседі. Әсіресе Алматыдан Қордайға қарай бағыт алып жатсаңыз, мектептің зәулім ғимаратын байқамау мүмкін емес. Білім ордасының материалдық техникалық жағдайы толық қамтылған. Ол өз кезегінде білім сапасының көтерілуіне де әсер етті дейді сала мамандары. Біздің білім жағдайымыз жақсы. Осы соңғы 3 жылда ұлттық бірыңғай тест бойынша 50-60-тан төмен емес болған. Биылғы оқу жылында ұлттық бірыңғай тест бойынша ауданда 10 мектептің ішінде 73% алдыңғы 10 орынға көтерілдік. Жаңа мектепте барлық жағдай жасалынған. Қазір біздің мектебімізде материалдық базамыз да жақсы, компьютерлі кабинеттеріміз бар. Барлығы әр оқушыға жеткілікті болып есептелінеді. Спорт залымыз бар, акт залымыз бар. Мектебімізде биылдан бастап 2 жыл болды. Секциялар, күрес секциясы бар. Дюз бойынша бөлінген туризм секциясы бар. Мені 2 айдың жүзі болды, және хореография бойынша үйірмелерім жүріп жатыр. Қордай ауданындағы нөмір 34-ші осы орта мектеп ұлттық бірыңғай тест бойынша өткен жылы үздік 10-тыққа кірген. Олай болуға ауылды жерге жұмыс істеуге келіп жатқан жоғарғы білімді жас мамандардың да пайдасы тиді. Солардың бірі Еңлік Мұхаметқали. Өзі осы ауылда туып өскен маман, Алматы қаласында білім алып, қайтадан өз ауылын дамытуға келіп отыр. Мен Алматы қаласында Қазақ мемлекеттік қыздар педагогикалық университетінде оқыдым. Мамандығым әлеуметтік педагогика және өзін өзі тану. 2016 жылдың қазан айынан бастап осы мектепте жұмыс жасаймын. Өзімнің туған ауылым осы мектепте жұмыс бітіріп, осы мектепке жұмысқа келгендіктен өзімнің мұғалімдерім жылы қарсы алды. Ешқандай қиыншылықтар болған жоқ. Осында жас мамандар азғандайлы болса да, оның бірі мен. Қалада қандай жағдай жасалса да жұмыс істеуге, ауылда да сондай жағдай жасалған. Ешқандай мектептен кем емес, мектебіміз жылы, зәулім, әдемі. Алғада жаңа салынған мемлекеттік мекемелердің бірі дәрігерлік амбулатория. Ол бұрынғымен салыстырғанда әлдеқайда жақсы дейді ауыл тұрғындары. Іші жарық әрі кең. Мыңнан астам ғана халық тұратындықтан соған лайықты етіп салынған. Алайда мұнда келушілер саны көбейіп келеді. Дәрігерлік нысанның өз дертханасы, науқастарды қабылдау бөлмелері мен жедел жәрдем көліктері де бар. Бұл мектеп 2014 жылы салынды. Мен 2015-тен бастап осы жерде қызмет жасап жатырмыз. Халықтың саны мыңнан астам. Балалардың өсу саны жылдан жылға өсіп жатыр. Осы мемлекетімізге рахмет айтуымыз келеді. Өстіп жаңа медпункт салып беріп жатыр, жаңа мектеп салынып жатыр ауылымызға. Свет жарықтандырып жатыр. Хабарымыздың барысында айтқандай, алға ауыл тұрғындарының басым көпшілігі кәсіпкерлікпен айналысады. Олардың бірі мал бақса, енді бірі жол бойында дәмхана ашып, халықты жұмыспен қамтып отыр. Мәселен, ауыл тұрғыны Айбек Омаровтың өз Ақбұлақ кафесін ашу арқылы 25 ауыл азаматына жұмыс тауып беріп отыр. Сонымен қатар жеке кәсіпкер қазір мал шаруашылығын дамытуды да қолға алған. Мына жерде халал деп осы елге, халыққа қызмет көрсетіп отырмыз. Жеке кәсіпкер ретінде осындай асхана аштық, халал енді осында үлкен жолды, жібек жолының бойынан өткен жаңаға алысты жақыннан келетін жүргіншілерге қызмет көрсетеміз. Таза, адал тамақтардан беріп. Сол енді осы кәсібімізге бірден бір жаңаға енді азық түлікпен, шикізатпен қамтамасыз ету үшін осы асханамыздың жанынан шаруа қожалығын ашқанбыз. Ақбұлақ шаруа қожалығы деп. Ол жерде өзіміздің жаңаға бордақылайтын, мал бордақылайтын орындарымыз бар. Ірі мал, ұсақ мал бәрін сол жерден өзіміздің қасапханамыз бар. Кәдімгі ауыл шаруашылығы министрлігінің бекітілген растауын алған, сондай стандарттарға сәйкес. Сол жерде өзіміздің малдарды кәдімгі халалға сәйкес бісміллә аллаһу акбар деп сойып, осында келген бүкіл келген келушілер әртүрлі, барлығына бірдей қызмет көрсетеміз. Таза, сондай жаңағыдай еттерді өзіміз қолдан соямыз, таза қылып, ешқандай өзіміз қолдан байлаймыз. Семірген малдарды осында сойып әкеп, күнделікті жаңағы шикізатпен қамтамасыз етеміз. Және осы алға ауылдық округінде тұрғандықтан осы ауылдың енді өзімізді осы жерде туып өстік.
осы ауылдың тұрғындары осы жерде қызмет жасайды. 20-25 адамға жуық адам осы жерден жұмыспен қамтылып отыр. Алға ауыл тұрғындарының саны қазір 1100 адамнан асады. Небары 3 көшеден тұратын шағын ғана ауыл болғандықтан бұл үлкен көрсеткіш. Ауылда көп балалы аналардың да саны артып келеді. Бүгінде Алғада тұратын Күлвира Мінісқұлова мен Нұржан Темірбековалар ұзақ уақыт еңбек етумен қатар бала тәрбиесімен де айналысты. Бүгінде бейнетінің зейнетін көріп отырған ауыл тұрғындары туған жерлерінің күннен күнге дамып келе жатқандығын айтады. Біздің ауыл қарап тұрсаңыз жаман емес. Жақсы. Мал шаруашылығы, бұрыннан мал шаруашылығы. Мен өзіме келсем, 30 жылдан астам жұмыс істедім осы сапқызда. Келгеннен балалы болып жүргенде де жұмыс істедім. Қанша 23 жылда әрке болып істедім мен өзім. Осы абысының да әркеде істеді. Передовой да әркенің біреуісі болатынбыз. Келесі союз уағында өкімет екеумізге де машина берді. Атын жұмыс істеген ана передовой болғандықтан мен де алдым Таразға барып, абысыным да алды Таразға барып машинені. Сол ұлдарымызды, қыздарымызды өзіміз құсап, ұлы қыздарымызды өсіріп, соларды тәрбиелеп жұмыс істеп жатыр барлығы. Жолдамамен жіберетін, жолдамамен осы Қордай ауданына келдік. Қордай ауданына келіп осы Алғаға сол жылдары мұғалім болып орналастым. Физика, математикадан сабақ бердім. Содан бері еш жерге ауысқан жоқпын. Осы 36 жыл осы Алғаның мектебінде. Ол кезде қазір Смағұлов атындағы орта мектепте физикадан сабақ бердім және тәрбиесінің жөніндегі орынбасары қызметін жетекшілігін 22 жыл атқардым. Қаншама көп шәкірттер тәрбиелеп шығардым. Өзімнің мамандығым саласында 30 шақты шәкірттерім жан жақта жұмыс істеп жүр, қызмет істеп жүр. Осы Қордай ауданында да бітірген осы физика, математика саласын бітірген шәкірттерім бар. Міне бұл Қордай ауданындағы Алға ауылының бүгінгі тыныс-тіршілігі болатын. Ауылдарды дамыту жұмыстары мемлекеттік саясат арқылы жүргізіле береді.